Мәдениет қызметкерлерінің жалақысын көтеру қажет. Қазір табыстары 60-100 мың теңге арасында ғана. Еңбекақының аздығынан білікті мамандар саладан өз еркімен кетіп жатыр. Бұл мәдениет ұшақтарының жұмысын тұралатуға келіп соғады. Бүгін мәжіліс отырысында депутат Ринат Зайытов осы мәселені көтеріп үкіметтен шешуді сұрады. Оның сөзінше мәдениет қызметкерлері деген ел алдында жүрген тұлғалар ғана емес. Сахна сыртында техниктер, костюмерлер, гримерлер, жарық түсірушілер, дыбыстаушы деген сияқты мыңдаған маман бар. Жанға бататын бір жайт, бұл аталған қызметкерлер әлі күнге дейін санат жоғарылап, жалақы өсіп жатқан ұстаздар, дәрігерлер сияқты мамандар қатарынан да орын алған жоқ. Қазіргі таңда қай мекемені алсаңыз да, мәдениет саласының қызметкерлерінің жалақысы 60 мың теңгеден басталып, 100 мың теңгеге жетер-жетпес межеден аса алмай тұр.